Сәлем достар, сіздермен бірге Әсел Жұмабекқызы. Каналыма қош келдіңіздер. Баршаңызды келіп жеткен Рамазан айымен құттықтаймын. Ұстап жатқан оразаларыңыз қабыл болсын. Сіздерге бүгін екі түрлі салмамен дайындалатын құймақ рецептін ұсынамын. Видеоны қарамас бұрын каналыма қосылуды ұмытпа. Рецепт құрамын видеоның астында қалдырамын. Ең алдымен жұмыртқамызды жақсылап араластырып алып, кейін қант, тұз, сүт қосып, тағы да біркелкі араластырамыз. Одан кейін ұнымызды салып, қоймалжың сұйықтық дайындаймыз. Бұл жерде ұнды біртіндеп қосқан дұрыс, өйткені сұйықтығымызда түйіршіктер пайда болмас үшін. Осындай әдемі сұйықтығымыз дайын. Ал енді қызып тұрған майға құймағымызды қуырамыз. Осындай әдемі құймақшалар шығады. Ал енді салмамызды дайындайық. Бірінші салма бізде етті салма болады. Пиязымызды қуырып аламыз. Кейін фаршымызды салып, тұз, бұрыш қосып, дайын болғанша бұқтырып қоямыз. Салмамыз дайын. Енді келесі екінші салмамыз тауық етімен болады. Ең алдымен пиязымызды қуырып аламыз жақсылап, кейін ұсақтап туралған тауық етін қосып, дайын болғанша қуырамыз. Одан кейін сливке құйып, үкіштен өтілген сырды қосып, жай отта бұқтырып қоямыз. Мінекей осымен салмамыз дайын. Видеода көрсетілгенде етіп құймағымызды әдемілеп орап дайындаймыз. Назарларыңызға үлкен рахмет. Баршаңызға ас болсын. Менің рецепттеріммен отбасыңызды қуантыңыздар. Лайк басып, қолдауларыңызды өтінемін. Сау болыңыздар.